2009 жылғы девальвациядан кейін теңге 77%-ға құнсызданып кетті. Бұл бірінші кезекте тұрғындарымыздың өмір сүру сапасына тікелей әсер етті. Екіншіден шағын және орта бизнесті күйретті. Алайда бұл дағдарыстың шикізатты сыртқа саудалап отырған біздегі ат төбеліндейген адамдардың елегіндегі әрі бизнес пайдасын үстеметті дейді мамандар. Девальвация бизнеске не әперді? Тілшіміз Жанар Жолтаева саралап көрген еді. Жастайынан кәсіптің көзін тапқан Еркебұлан Мәкенов студент кезінде Алматыда қуырдақтың көкесі деген мейрамхана ашқан. Бір айдың ішінде орта бизнес 1,5-2 миллион теңгедей кіріс әкеліпті. Жарты жылдан кейін жас кәсіпкер оны бизнесте тәжірибесі мол, ересек адамдарға сатады. Десе де сырт көзге табысты болып көрінген мейрамхана бір жылдан кейін жабылып қалған. Бірінші себеп аренда болуы мүмкін. Арендаға берілген, ол арендаға алынады ғой енді кез келген жер. Арендаға берген кісілердің иелері басындағы келісім шартты бұзып, басқаша қылып өзгертіп немесе өздері ашқысы келуі мүмкін. Есептің барлығын доллармен ғана түгендеп келген тұрғындарымыз шетелдік валюта шарықтаған бір түннің ішінде көлік бағасының да үй бағасының да жалға алу құнының да қымбаттап кеткенін түсінеді. Тауарларын сырттан доллармен сатып алып жүрген кәсіпкерлер де импорттың құны едәуір өсіп кеткенін бірден сезінеді. Соның салдарынан бизнес туралап жүздеген кәсіп жабылып қалады. Алайда девальвациядан шетелге шикізат экспорттайтын ірі бизнес пайда табады. Импортерам выгодно именно укрепление, а экспортерам... Импорттаушыларға тенгенің нығайғаны, ал экспорттаушыларға тенгенің әлсіреуі тиімді. Мұнай бағасы түсе бастаған кезде мұнай өндірушілердің долларлық табысы азаяды. Бірақ олар бұл ақшаны тенгеге айырбастағанда әр доллар үшін көбірек тенге алады. Қазір олар бірін-бірі өтеп тұр. Осылайша айналдырған 4 жылдың ішінде ұлттық валютамыз 77%-ға құнсызданады. Тұрғындарымыздың тұрмысы нашарлап, сатып алу қабілеті төмендейді. Елімізде импорт алмастыру мәселесі шешілмегендіктен тауарлардың дені шетелден қымбат бағамен келеді, ал бұл қарашаның қалтасына ауыр тиіп отыр. Бұрынғыдай сауда жоқ, барлық жерде жоқ, бәрі тынышталып кеткен. Халықтар тіпті мынау колбасаның мен сырдың өзін алмайды. Колбаса, сыр дегендерді ала алмайды. Тек нан, май алатын заттары сол. Осылайша еліміз 10,1 миллиард доллар қызмет импорттап, небәрі 4,1 миллиард доллар қызмет ғана ұсынды. Сауда балансын сақтап қалу үшін ұлттық банк теңге бағамын еркін айналымға жіберді, дейді қаржыгерлер. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.